ал түсауа қазақстанның әуе қорғаныс күштерінің арнайы борты ауғанстан астанасы кабул қаласына келіп қонды бұл ұшақ елімізге 200 адамды әкелуі мүмкін айта кету керек қасым жомарт тоқаев сыртқы істер министрлігіне келуге ниет білдірген ауғанстан қазақтарын елге келіп тапсырған еді әзірге қорғаныс министрлігі де сыртқы істер де ұшақпен қазақстанға кімдер келетінін жариялаған жоқ